21-ші ғасырдың жастары заманауи технологияны игеруге ниетті. Бұл орайда әулиеталық оқушылардың тың үрдістерге игеруде. Солардың бірі Тараздағы IT-лицейінің оқушысы Мұрат Бейбітов. Ол мобильді қосымша арқылы басқарылатын ақылды бақша жобасын ойлап тапқан. Жас өнертапқыш жайында әріптесім Келбет Шәмші айтады. Бұл жас өнертапқыш құлтемірші Мұрат Бейбітов. Оның ойлап тапқан жобасы Smart Green Paradise, яғни ақылды бақша. Бұл жобаны арнайы телефондағы қосымша арқылы басқарат, автоматтандырылған, көп қаражаты да қажет етпейді. Аталған жұмысын екі ай уақытта жасап шығарған жас өнертапқыш осындай жұмыстардың арқасында ізденеміз, шыңдаламыз, дамимыз дейді. Болашақта осы жобаны ары қарай жалғастыруды көздейді. Осы проектің арқасында біз көптеген жарыстар қатыстық, облыстық, республикалық және де басқа осы проектке ұқсас проект арқылы информатрикстен де бірінші орын алған болатынбыз халықаралық жарыстардан және облыстық, республикалық жарыстардың жүлдегері болдық. Осы проектті ары қарай жалғастырғым келеді және де бұл өте көп қаржыны қажет еткен жоқ, арнайы бір көп шығындалған жоқ біз, яғни былай практикалық жүзінде сәйкес келгенде 10 есеге арзандау болып түсті. Аталған білім ордасының оқушылары облыстық, республикалық, халықаралық жарыстарда топ жарып жүр. Қазіргі таңда 15-ке жуық оқушы құлтемірлер сайысына дайындалуда. Робототехниканың программалау бағыты бойынша осы чемпион болдық. Яғни ол жерге тек қана Қазақстанға емес, шетелдік мемлекеттерде қатысады. Мысалға Гавайдан, Қытайдан, және де осы жақын орналасқан Ресейден айтатын болсақ, осы көптеген Испаниядан деген сияқты көптеген мемлекеттерден қатысты. Біз сол жарыстан да жүлделі орын алдық. Қазіргі таңда енді информатика бойынша жобамен 10-15 бала олимпиадаға арнайы дайындалады. Оларды біз ары қарай облыстан кейін республикаға, республикадан өтіп жатса халықаралыққа барынша бағыт-бағдар беріп дайындап отырамыз. Жалпы қосымша біліммен 67796 оқушы түрлі бағыттағы үйірмелермен қамтылған. Аймақта 19 мектептен тыс мекемеде 1700-ден аса оқушы робототехникамен шұғылданады. Оның ішінде техникалық үйірмеге 9889 бала барады. Келбет Шәмші, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.